Келдік қолына. Бүгін бұйырса, тігісін алады Айка. Солай ма, Айка? Айка, солай ма? Қайырлы күн баршаңызға! Қалайсыздар, достар? Біз бүгін Аярумен перевязкаға келдік. Тігісін алады бұйырса қолындағы. Күнде әжесі апарып жүреді. Бүгін әжесі ауырып қалды, сосын менімен келе жатыр. Құдай жан, адам көп екен. Жүр, жүр. Мына жақта очередьте тұрмыз біз. Аяру отыр. Қазір, бүгін бұйырса, тігісін алады. Мына жақта адамдар тігісін, жібін алады, иә. Мына жақта адамдар өте көп екен очередьте тұрған. Мына жақта да бар. Не қылма, қолыңа қозғамай отыршы, ал. Ауыртпайды вообще, тек жаймен бүйтіп жүреді. Ол өзі түсейін деп тұрған зат қой. Мына жақта отырмыз Айару екеуміз күтіп. Біз ерте келгенбіз ғой, 10-нан бастап қабылдайды екен. Теппеш десе, әдейі теуіп отырсың. Ей, неге ондайсың? Адам көп екен, достар. Біз ерте келгенбіз, 10-да екен. 10-нан бастап перевязкаге, 10-нан бастап қабылдайды екен. Ал біз 9-да келіп отырғанбыз, бір сағат алдын келіп отырмық. Мына кабинетке кіреміз қазір. Мына жақта еще дерматологқа очередьке тұрмын. Балдар лагерьге кетеді, соған печать бастыру керек. Ішінде қазір бір адам бар, шыққан соң біз кіреміз. Маған печать бастырып алуым керек. И ана жақта Аяру отыр. Ай, қазір 10-нан бастап қабылдайды врач, соны күтіп отырық. Мына жақта мына іштегі адамды күтіп отырмын. В общем, очередьті күтіп отырмын, достар. 16-сы осы айдың Ғалымжан бұйырса, лагерьге кетемін. Соған медосмотр, бір жағынан медосмотрын дайындап жүрмін. Мына печать басу үшін бала керек дейді. Балдарыңызды өзін алып келесіз дейді. Ғалымжан Ерасылмен келемін дейді. Ал шықты ма? Енді біз кіреміз. Мына жақта адам жоқ қой, қайда кетіп қалды? Қазір отыра тұр ана жерге бар. Мына жерде қазір Аяруға перевязка жасайды. Аяру қорықпайды уже. Білмеймін. Енді саламатсыз ба? Сіз ба? Мен төмен кетіп баттым, қазір қыз шақыр. Не ғой, істейтін еді, тігісін алады деп еді. Өзі алмай ма? Врач алады. Асқа. Мына жерде Аяру мороженое жеп отыр. Айкада қазір біз мына жақта үшті күтіп тұрмыз, ауылымызға баратын, иә. Автобуспен қайтамыз қазір. Атамыз дейтін үйде Жасмин Анисаға қарап жатыр. Әжеміз де емханада жүр. Аяру қарап бері. Айка мороженое жеп отыр да, Айка? Ана больницаға жатты. Достар, мына больницаға жатты алдында Айка, иә. Білесің бе? Білесің бе? Мына жақта кішкентай бөпе отыр, міне, тентек болып отыр. Нешедесің сен? Нешедесің сен? 2-де. Атың кім? Әжесімен жүр бөпе да. Бөпе, бөпе екен да. Қандай бөпе екен да, Аяру? Біздікі де 2-де ғой. Атың кім сенің? Түш дейді. Түш деп қояды саған. Автобус күтіп тұрмыз біз. Тігісін алып тастады мана Аярудың қолында, иығындағы. Аяру аздап жылады, кішкене ауыртады деді. Сол кішкене жылап, мазасызданып жылады аздап. Сосын жылаған соң Аюканы магазинге апардым и мороженое алып бердім, мынадай макси чай алып бердім. Сол енді тұрмыз. Айканы мына жаққа отырғызып қойдым. Автобусты күтіп тұрып. Мына жақта Айка отыр, Айка. Автобусқа міндік. Аяру. Аяру. Айка. Үйге жақындап қалдық қазір. Мына жақта отыр. Үйге келдім сразу. Мына жақта кішкене ғана тек мамаға сорпа істеп жатырмын тауықтан. И мына жақта үйге бір апамыз, жездеміз келді. Ютубер апам. Менімен бірге видео түсіріп жүрген апам үйге келді. Маманың жағдайын сұрап келген ғой. Енемнің. Соған дейтін сразу үйге келе салысымен киімімді ауыстырып, пловқа қарап жібердім. Мына ет, мұздап жатқан етті сразу қызартып қуырып алдым, білмеймін. Пісетін шығар, қазір көреміз. Солай. Орамалымды тағып алып, көйлегімді киіп, сразу шай тамаққа кірісіп кеттім. Мына жақта міне ютубер апам келді қонаққа. Кетем, кетем деп қоймай отыр. Мен мына жақта плов істеп жатырмын. Кетпең деп немересімен келген. Обедке плов па, кешке плов ма? Обед сіз келген соң істеп жатырмын. Ана жақта жездеміз Сәлем, келген. қалайсыңдар? Өзімше бір влог бастап едім ғой бүгін. Таңнан бері. Иә, иә, дұрыс, дұрыс. Далада отыр екенсіз ғой. Иә, күшті болып тұр дала. Жасминтай, кім келді? Амирок, Амирок, Амирок деген жігіт келді жаңағы. Апамыздың немересі ғой бұл. А, жаным, жаным. Сен ойнап жатсың ба? Әмір, Әмір. Аяру қайда, Аяру? Аяру деп, Аяруды іздеп келіпті. Мына құтта қандай болып ап өзі, да? Жасмин, сен ойнап жатсың ба бірге? Иә. Молодец. Алиса қап-қара болып кеткен, достар, мына қара. Даладан бері келмейді. Мына жақта Атай бізге мынандай бет орындан деп. Күшті орында. Мына жерде қазір не зат жасаймын дейсің, Айса? На дамплингтің сыртын жасаймын. Дамплинг жасаймын дейді. Мен мана мынау мамаға істеген сорпам. Қалғанын ішіп отырмын. Мына жақта палау. Манағы палау істеген. Осылай обед ішіп отырмық. Айса мына жақта дамплинг жасап отыр. Достармен көп дамплинг жасаймын, қазір жасап бастап жатырмын. Андай не істеп жатырмын. Мынандай қорапын салып жатырмын. Дамплинг сатасың ба сосын? Иә, сосын сендерге сатамын, сендер маған 500, 500, 500 и 100 теңге бере беремін. 100 теңгеден сатасың ба? Иә, мынандай мынаның ішіне саламын осылай. Мынау бірақ қара, мынандай шын дамплинг и потом өтірік дамплинг жасайын деп отырмын. Осылай, короче, достар, қағаздан Аниса дамплинг жасайды, иә? Иә. Менің видеом қызықты өтеді, қарап кетіңіздер. Міне, мынандай екі дөңгелегін жасадым, енді қиямын. Сосын барып, мына екеуін да, мына мынандай сияқты істеймін да, былай не істеймін да, скотчтан, скотч, скотч қайда? Білмеймін, өзің табасың енді. Достар, бесік шай ішіп отырмыз біз. Кешкі асқа тауық етінен бешбармаққа қарап жатырмын. Асып қойдым етін. Мына жақта мынадай творог, мынадай немен көк шай ішіп отырмық. Мына жақта мама кішкене ауырып, екеуміз көк шай ішіп отырмыз лимонмен. Міне, қыздар далада ойнап жүр. Балдар ағасымен жүр. Қайныммен кетті. Ғалымжан, Ерасыл.